Зерде бұзылыстары бар балаларға арналған арнай облыстық кешен мектеп-интернат колледжінде шеберлік байқауы өтті. Кәсіби сынақтың басты мақсаты оқушылардың болашақ мамандық таңдауына және оқып жатқан студенттердің осы мамандыққа тән қызмет түрлерінде өздерін сынап көруінде шәкіртақы түрінде қолдау көрсетіп мүмкіндік беру. Сондай-ақ білім ордасын бітіруші түлектерді жұмыспен қамтамасыз етуге жағдай жасау. Елімізде ерекше балаларға айрықша назар аударылып, қабілеттеріне қарай жыл сайын әртүрлі шаралар ұйымдастырылады. Солардың бірі 3 жыл қатарынан жалғасын тауып келе жатқан «Бай болам десең кәсіп керек, маман болам десең білім керек» атты шеберлік сайысы. Байқауға орта сынып оқушылары мен колледждің бірінші, екінші курс студенттері қатысты. Бұндағы басты мақсат біздің колледжде аяқтап жатқан түлектеріміз болашаққа еңбек нарығында өз орындарын табу, кәсіби шеберліктің мәнін түсіну. Негізінен колледж екі мамандық бойынша мамандар дайындайды. Қыз балаларға арналған тігіншілі, ұл балаларға арналған аяқ киім шебері. Биыл 22 студент оқуын аяқтап диплом алғалы отыр. Оларға сәттілік тілейміз. Енді осы апталық ішінде біздің әлеуметтік серіктестеріміз бар. Солармен тығыз байланыста болып, біздің студенттеріміз сол әлеуметтік серіктестеріміздің базасында практикадан өтті. Ерекше қабілетті жандар 6 номинация бойынша марапаттал. Тігу ісі, кесте тігу, аяқ киім шебері, былғарымен жұмыс, қолөнер және ағаш ұстасы. Сонымен қатар оқуға құштар мотивациялық жобасы аясында балаларды жігерлендіріп, шабыттандыру мақсатында сыйлықтар табысталды. Байқаудың ерекшелігі оның берілетін мүмкіндіктерінде. Топ жарып шыққан оқушы автоматты түрде колледж студенті атанып, ал жеңімпаз атанған бітіруші түлектер демеушілердің көмегімен оқуды аяқтаған соң жұмысқа орналаса алады. Мен қазылар алқасынан боламын. Конкурс өте қызықты өтті. Балалардың жақсы дайындалғаны көрініп тұр. Біз осымен үшінші жыл осындай байқауға қатысып келеміз. Әрі қарай өзімізге жұмысқа болашақ жас мамандарын шақырып орналастыратын боламыз. Елімізде ерекше білім беру қажеттілігі бар балалардың саны 6-7% көбейген. Сәйкесінше арнайы білім беру ұйымдары желісін ұлғайту қолға алынды. Айрықша жандармен жұмыстанушы бұл кешен студенттері үшін үкіметтен 30 шәкіртақы бөлінген. Мекемеден биыл 22 студент аяқтанғалы отыр. Олардың қатарынан суырылып шығып, байқаудан бірінші орын иеленген колледж студенті Азат енді жұмысқа орналасу мүмкіндігіне ие болды. Менің атым Латип Азат, мен осында екінші курс студентімін, аяқ киім бойынша мамандық оқып жатырмын. Осы конкурс ұйымдастырған Жансүгір Зейнаға және оның коллегасына көптен көп рахмет айтамын. Бұл жерде өзіміздің бақтарымызды сынап, әртүрлі жарыстарға қатысып жатырмыз. Бұл жерде ең жақсысы колледж бітіргеннен кейін жұмысқа орналасып кетуге мүмкіндік бар. Алдыңғы жылы екінші орын алған болатынмын, осы жылы бірінші орын алдым. Қоғамда ерекше балаларға ерекше көзқарас қажет. Бір кем дүниеде бір артық қасиетімен дараланатын жандарға мүмкіндіктер есігін ашу үлкен игі іс. Ахнет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы.